Сәлем, достар! Бүгін мен сіздерге база мобильный данный ға қалай тіркелеміз eGov Mobile арқылы. Ол дегеніміз, сіздің ИИНіңіз базаға тіркелмеген немесе телефон номеріңіз тіркелмеген деп шықса, eGov Mobile арқылы тіркелу оңай, бірақ оны жұмыс күндері сағат 8-ден кешкі 8-ге дейін ғана жасай аласыздар, 9-дан бастап. Бұрын тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп аласыз. Жаңа «Вход» деген жерде тіркелу деп регистрация жасап, ИИНіңізді, телефон номеріңізді тіркеп, видеодан өтіп, тіркеліп аласыз. Мен тіркеліп тұрған соң тек быстрый доступ пен кіре салдым. Осы жерде ең бірінші бетінде, төменгі жақта «Профиль» деген бөлімге барасыз. Төмен қарай жылжытсаңыз, «Виртуальный ассистент» деген бар, соған кіретін боламыз. Загрузка болады кішкене. Және төменгі жағында тағы да «Звонки» деген бар, соған барамыз. Сізде міне 9-дан кешкі 7-ге дейін екен. Және сіздің телефон настройка ңызде барлығына разрешение болу керек: мына микрофонға, камера, интернетке. Осы жерде видеозвонок мына жерге ИИН номеріңізді жазасыз и «Согласен» дейсіз де, «Перейти к звонку» деп операторды күтіп отырасыз. Және қолыңызда удостоверение болу міндетті. Сонымен, менің ИИНімді осы телефон номерге деп тіркеп бересіз бе деп, тез-ақ, 5-ақ минутта тіркетіп алсаңыз болады. Сіз оператормен видеозвонок арқылы сөйлесетін боласыз.